Кыргызстанда бузулуп жаткан үйлөрдүн саны 12ге жетти. Айтып өтсөк, биыл мамлекет муктаждыгы үчүн 170-ден астам нысан сүрүлүү керек болатын. Онун 158-и жеке сектордагы тургун үйлөр болсо, калганы сауда нүктөлөрү менен конак үйлөр. Күнү бүгүнге дейин бузулган сол нысан ээлеринин 85-и мамлекет тарапынан берилетин өтөм акыга келишти. Калган менен келишүү үчүн тийиштүү жумуштар жүргүзүлүүдө. Бұл киелі шахардың байырғы тұрғыны Бейбініса Бахрамованың баспанасы. Ол Түркістанның гүлдені үшін 10 соттық жермен 2 қабатты үйін алғашқылардың бірі болып, бұзуға келісімін берген. Өйткені киелі шахардың көркейіп, ажарлана түскенін қалайды. Және соған өзі де ат салысқысы келеді. Гүлдене берсін Түркістан деп, біз өз рызашылымызмен босатып бердік. Бұзу батыр, сұрекі жасаймыз деп, бәрге ырзамыз, өз басым қуаны батырмын. Құда қаласа, со президентіміз айтқандай қала болатын болса, не үшін қуанбаймыз? Қуанамыз, қолымыздан келгенше атсалсамыз балашаған, семьям бәріміз. И басқаларында соған агитация жасауға әрекет жасаймын. Түркістан облыстық орталығы болып, беріктіліп, мұна көптеген өзгерістер болып жатыр. Қаламыз көркейіп, шығыстық үлгіде дамитын болады. Мен осы Түркістан үшін жасалып жатқан барлық жоспарларға келешекте жасалатын жұмыстардың барлығына қуаныштымын, қолдаймын. Біз бүгінгі таңда бағалау жұмыстарына келісіп, тұрғын үйімізді бердік. Мемлекет мұқтаждық үшін сырылатын нысандар екінші, яғни рухани мәдени аумақта орналасқан. Мұндағы 98 гектар жерде 167 нысан бұзылады. Бүгінгі дейін 85 тұрғын келісімін берсе, 40-ы райынан қайтпай отыр. Ал 35 нысанның иесімен келіссөздер жүргізілуде. Қала әкімдігі баспанасын бұзуға келісім берген тұрғындарға көмек ретінде шаһардағы сатылатын 300-ге жуық үйдің тізімін жасаған. Тұрғындар тиісті өтемақысын алғаннан кейін таңдаған баспанасын сатып алуына болады. Бүгінгі дейін 5 отбасы тиесілі қаржысын алып үлгерген. Сіздер дұрыс түсініспен қарап босатыңыздар деген сол жұмыстың нәтижесінде қысауасы болса да, қазір міне осы жерде жаңа айттым, мұн жақта жа 6 нысан болса, мұн жерде біз тұрған жерде 5 нысан, 11 нысан. И жа Байбұрт көшесінде 1 нысан, 12 нысанды қысауасына қарай босаттық. Оларға үй тауып беруге көмектестік, көшірісуге көмектестік. Осындай жұмыстар арғарап жалғасын таба беретін болады. Жалпы біз осы 1-ші наурызға дейін осы жердегі жа бізге жоспарланған 167 нысанның бәрін осындай тазалау жұмыстарын жүргізіп бітуіміз қажет. Қожа Ахмет Яссауи кезенесі маңындағы үйлері бұзылып жатқан мына жерлерге болашақта 5 бірдей нысан бой түктейтін болады. Атап айтқанда ұлы дала елі орталығы менен шығыс моншасы, субұрқақтар алаңы және Қожа Ахмет Яссауи орталығы және де мұражайы. Күні бүгінге дейін бір нысанды салу үшін орны анықталып, оны салатын мекемеге рәсімдеп берілген алған. Ал қалған нысандарды салу жұмыстары үйлер толық сүріліп біткеннен кейін басталатын болады. Түркістан қаласынан Мақсұт Жарылқасын, Нұрлан Рүстемов, Нұржігіт Барпиев, Тұран Ньюс.